Баршаңызға қайырлы күн, құрметті достар. Сіздермен әдеттегідей Айсұлу Исатай. Арнама қош келдіңіз, міндетті түрде тіркеле кетіңіз. Сіздерге бүгін осындай өте әдемі, тойымды, жеңіл, ең бастысы құнарлы, дәруменге бай салаттың рецептімен бөлісемін. Ендеше бірге жасап көрейік. Ең алдымен барлық көкөністерді тазалап, жуып, артық дәндерінен, сабақтарынан, барлығынан тазалап, жақсылап жуып алыңыз. Одан кейін осы тәтті бұрышты, яғни болгар бұрышын алып, қиғаштай отырып турап шығыңыз. Бұл салат дастарханыңызды ашып, тәбетіңізді ашып, өте керемет, дәмді болып, есте қаларлықтай салат болып шығады. Бәрі сізден рецепт сұрайтын болады. Сондықтан жасауды ұмытпаңыз. Міне енді қиярымызды да осылай видеода көрсетілгендей етіп, ұзыншалап, жіңішкелеп турап алатын боламыз. Бұл салатта ең негізгісі брокколи мен және цветной капуста. Екеуін суда қайнатып аламыз. Бірінші брокколиді қайнатып алыңыз. Бір 3 минуттай қарап тұрып қайнатып алыңыз. Міндетті түрде қайнап тұрған суға салып бір қайнатасыз. Ұзақ қайнатпаңыз, өйткені бұл езіліп кетеді. Және тұз салуды ұмытпаңыз суға. Енді цветной капустаны дәл осылай суға салып қайнатасыз, бірақ оны 5-7 минуттай сәл ұзағырақ қайнатасыз, өйткені кішкене қаттылау болады. Және цветной капустаны да, брокколиді да пісіріп алғаннан кейін өзіңізге керекті бөлшектерге бөліп алыңыз. Піспей тұрып бөлмеңіз, өйткені қайнатып атқан кезде тым уақыт болып кетеді, сондықтан шашыраңқы болып кетпес үшін қайнатып алғаннан кейін бөлшектерге бөліп алғаныңыз жақсы. Енді қызанағымызда да, піскен етімізді де осылай ұзыншалап бөлшектерге бөліп аламыз. Енді үстінен сарымсақты қосып, одан кейін паприка бар, чили және тұз қосып жақсылап араластырамыз. Және сарымсақты салған жерден, соның бұрыштарды салған жерден дәл үстінен қайнап тұрған күнбағыс майын, яғни сұйық майымызды құятын боламыз. Құйып атқан кезде кәдімгі пышырлап сондай болады, одан қорқып кетпеңіз. Солай болуы керек. Сарымсақтың артық ащылығын алып, өте керемет дәм береді. Май құйғаннан кейін мен ыдысым тар болғасын үлкендеу ыдысқа салып араластырдым. Араластырмас бұрын міндетті түрде соя соусын қосуды ұмытпаңыз. Бұл салат сәл тұрғаннан кейін өзіндік сөлі шығып, өте керемет әп-әдемі болып дастарханыңызды ашатын болады. Міне, көріп тұрғандарыңыздай өте көзді де тойдыратын, тәбетті ашатын хит салат, дәруменге бай, өте пайдалы салат. Сондықтан менімен бірге жасап көріңіз.